Сон кезде жастарымыз түрлі ағымдарға, түрлі мәдениеттерге бой ұра бастады. Соның бірі субмәдениет. Бүгінгі бағдарламамызда осы мәдени құбылысты талқылаймыз. Армысыздар эфирде шындығы сол бағдарламасы. Оның жүргізушісі мен Шыңғыс Кіребай. Бағдарламамызды тілшілеріміз дайындаған осы мәселеге қатысты сауалнамадан бастасақ. Таза адамдар емес қой олар. Людям нравится, пускай ходят. Неформалы это, короче. И то, и другое вместе. Все вместе, они все носят и все делают. Менімше білмеймін, болады сияқты. Неге? Алматыда тұрамыз, 21-ші ғасыр. Болады. Да, отрицательно отношусь к этому, конечно. Біз Қазақстанда олай, білмеймін, басқалар, біздің жастар еліктейді ғой ана. Ана жақтан келген өздерінше сөйтіп, өздеріне қарап қысы келеме, может быть, они, как говорится, остаются в тени, незамечен, поэтому таким образом хотят, видимо, себя показать. Меніше ұнамайды олар. Өздерінің Алланың берген келбетімен жүруге лайықты да. Дұрыс қой, әркімнің өзінің несі шығар, білмеймін. В целом положительно. В принципе, сказать, если они как бы не практикуют там отрицательный негативный образ поведения. Ну, честно говоря, не очень признаю вот эти течения все. Біздің алғаш кейіпкеріміз Нелияс есімді азамат, ол рэп орындаушы, ол денесіне сурет салумен әуестенеді, осылайша елден ерекшеленуді мақсат еткен. Бүгінде жастар арасында денеге сурет салу белең алуда. Олар үшін бұл сұлулық пен өзгеден ерекшеленудің белгісі. Оның салдарын ойлап та бас ауыртпайды. Мұның бағасы 3000-нан 5000 ақш долларына дейін барады. Кейіпкеріміз Ильяс болса, алғаш рет 17 жасында тату салдырған. Қызыққаны соншалық, бүгінгі күні денесінің барлығы дерлік саналуан суреттермен толған. Алайда мұндай суреттерді жасатқан кейіпкеріміз бұған қатты қынжылмайды. Тату на теле это денімдегі татудан біріншіден қуат аламын. Мен үшін мұндай істің үлкен мәні бар. Бір жағынан өміріңді түпкілікті өзгерте алады. Мұндай қадамға баруыма мен ұстанатын бағыт әсер етпей қоймайды. Қалың жұрт арасында бірден көзге түсудемін. Татудан қиындық көрмеппін. Тіпті денедегі әр суреттің өзі сан түрлі мағына береді екен. Кейіпкеріміз оны да жасырмады. Вот все задумкой было. Барлығы да ойластырылған, қыранғыс тек бейікке өрлейді. Арыстанның бейнесі өз кәсібін ешкімге бермейтінін көрсетеді. Артында аю, достарым көп екенін көрсетеді. Ал Әбжілан кез келген қиындықтан өте алатынды білдіреді. Денеге тату салдыру ұлттық мәдениетімізге жат, алайда әр нәрсе заманына қарай деген. Десек те сәннің де есері бар, есісі бар екендігін ұмытпаған абзал. Ал енді осы кейіпкеріміз Нелиясты ортаға шақырайық. Нелияс, осы тату салдыруға қанша жастан бастап кірістіңіз? 17 жастан бастадым. Тату денеге салды. Қазір қанша жастасыз? Қазір 20-дамын. 20-дасыз, е? Осындай суреттер денеңіздің қанша пайыз? Барлық жерде бар. Аяқта, қолда ол мен үшін біріншіден красота. Это энергетика. Это то, чем я живу, в принципе. Это моя работа. Как бы, и никто не может даже против чего-то сказать. Туған туысқандарыңыз, ата-анаңыз бұған қарсы болған жоқ па? В принципе, нет. Дәрігер ретінде, вот, Нұрлан аға, сізге қойсақ. Жалпы осы татуажды салудың ағзаға зияны көп қоя мысалы? Сала беруге бола ма? Бүкіл жастар ертең еліктей беруге бола ма? Өзінің еркі ғой. Былайша айтқан кезде, мысалы келтіріп айтқан кезде. Сіз тері мамансыз. Тері. Адам органының ішіндегі ең көлемінің үлкен органы. Сосын бұл тері үлкен орган болғаннан кейін бұның қызметтері де көп көрсететін адамның денсаулығы үшін. Бірінші, ішкі ағзаларды қорғаштайды. Екінші, бұл тыныс алу, демалуға қолданылады. Үшінші, барлық заттар алмасуында қолданады. Сезімтал қызметте болады. Көп бұлың терінің айта берсе, барлық қызмет көп. Енді мұна да татуа салғаннан кейін ол қызметтер бұзылады. Сыртқа әсерден бұзылады. Денесінің 70% десе де болады ғой? 70% бұл кісінің, бұл жігіттің енді. Демалысының да, зат алмасының да, бәрінің 70% өлген. Терінің кесіктері болады.
жаңағы демалатын, күннің сәулесін қабылдайтын сырттан, соның бәрі жабылып қалған. Ол қызметінен айырылды бұл. Бұл қазір жас бала. 20-20-ға енді келіп отыр, 3 жыл болған. Ол енді алда уақытта не болатын, бұның денсаулығын өзі ойлап жатыр. Ол осылайша бүгінгінің өзінде денсаулығына өзіне зақым келтірді ме? Барлық жалпы тер туралы айтылған нәрсе. Екіншіде, теріге ана сурет салғандардың ішінде краситилдер бар. Краситилді аллерген деп аталады. Бұл енді бұл жігіттің аллергиясы әр терінің, әр кісінің терісі әртүрлі қабылдайды. Аллергиясы болмаған шығар, сондықтан мұнда ешқандай тер аурулары болмайды. Бірақ қазір тату салғанның өзінде де қазір әр жерде әр түрлі. Кейбір жерлерде мысалы операция жасағанда барлық нәрселер сақталады. Стерилизация, ана шан шатын игласы, краситилдер, иә? А кейбір жерде сақталмайды. Сифилис, СПИД, ВИЧ, жаңағы гепатиттің бұсысы бәрі қан арқылы беріледі. Кішкентай капиллярды қанға тисе бітті, бұл жігіт ауырады. Зияны орасан екен ғой, енді сурет салған кез келген сурет. Ол көлемі кішкентай болғанмен, кішкентай жерді жасағанмен, ол бара-бара алдағы зияндары өте көп. Бұл да бір мәдениет қой. Қазіргі таңда нелиастар енді ауыртпай, кішкене өзінің қолданатын, қазір енді заманауи түрі көбейіп кетті қой бұның. Ал біздің уақытымызда инемен жасайтын. Қолына қыздар аттарын жазып ататын, бір жеңгелеріміз болатын, қасын қосы болатын бейтім. Тушпен тесіп, қасын қосы болатын. Мысалы, ол енді біз енді Өзбекстанға жақын тұрғаннан кейін Ташкентке кілем сатуға көп баратын тұғымыз. Сонда кілем алуға келген өзбек әйелдері көбінесе қастарын тесіп, содан соң қолдарында аты болады. Содан соң біз енді мысалы әскерден келген балдар, ол кезде бұксілер енді қазір жайлап мәдениетті түрде салады ғой. Ал менің әскерден келген ағамның қолына өзінің қызын салған тұғын дәу қылып, әскерден салдырып кепті. Ол қиналған екен сол жақта. Сөйтіп әскерден кесе қызы тастап кетті де ағамды. Содан соң жынданған соншалықтан барған соң күн байлатты, 2 күн ұстап алып қойды. Нандай заражение қолы ісіп, әрең жазылған тұғын өліп қала жаздаған. Мысалы бір кісіні естігем тағы да. Тельняшка салдырып, енді Құдай өзі кешірсін, енді жататын жерде жатып келген кісі ғой. Денесіне тельняшка салдырып, осындайдан ең соңғысын салдырып отқан кезде өліп кетті. Ауырғаннан. Шыдай алмай. Білмеймін, қазіргілер көбінесе айтады, ауырмайды дейді да, салдырған кезде. Қазіргілер ауырмайды дейді. Нелиястың өзі неге салған кезде қалай ауырмай ма сізге? Нет, это, конечно, больно, но на самом деле это нужно все стерилизовать. У специалистов это делать в тату-салоне, у кого сертификат есть. То есть это не у наркомана там в подъезде где-то, а это нужно прежде всего смотреть на мастера. Мысалы, біз барсақ, ағамыз айтып отыр ғой, біз кіріп татуаж істеткім келді мен өзімді. Мысалы да енді. Қазір енді киімде көп заманы ғой енді. Адам өз денесіне не істесе өзі біледі ғой, қазір сөзінің шыны керек. Неғып ол сөзінің шыны керек те, енді ілетін нәрсені бәрін іліп қойса да. Бірақ мен істетуге барсам, менен анализ ала ма аллергияға, неге мысалы маған бола ма, болмай ма врачтар? Ну, если быть предельно честным, то нет. Вы идете уже как бы со своей головой туда. Тәуекелі бар екен ғой бұл. Ілияс сияқты жастар біздің болашағымыз бар, шынымен мына отырған Ілияс деген мәселені көтеру керек. Әңгімені осы деңгейде қозғау керек. Ол қайдан шықты? Оны мен мәдениет, мына бауырым айтады, бұл әркімнің өз еркі ғой дейді. Әркімнің өз еркі емес. Бұл бір жағынан ұлттық дәстүрді қорлау. Бұл ұлттық сананы қорлау, ұлттық намысты қорлау. Мысалы, мына Ілияс, сен қазір ұлтың кім десең, мен кім дейді? Нелиясын сен сұраш қазір. Қазақтың ұлттық мәдениетін білмейді, музыкасын білмейді, ұлттық әдебиетін білмейді, ұлттық санасын білмейді. Мұхтар Мағауин деген жазушы осыдан 10 жыл бұрын жазды. Қазақстанда ұлтсыздандыру саясаты жүріп жатыр деп. Мінекей соның жемісі. Құдайға шүкір бұл жігіт наркоман емес, солай ғой, иә? Құдайға шүкір, Құдай сақтасын. Жағы тағы анау емес, мынау емес. Сіз жалпы атайналып қазығы табар дейсіз ғой. Иә, ол бір белгілі бір эксперименталдық кезең. Бірақ кейін ол өкінеді әрине, мына не деп жазып қойдым деген. Қаншама жаңағы тельняшкасын салған кісі сияқты. Иә, анау әгі қолына, менде кезінде бір кісінің атын жазғым келді, қатты жазғым келді, бірақ реті келмеді. Мүмкін егер де оп оңай болса мен жаза салатын едім, мүмкін жаңағы үсті басым түгел сол кісінің атына. Бірақ Құдайға шүкір әйтеуір бір нәрсе мені тоқтатты. Ол бір белгілі бір кезең. Әрине ол өкінеді, жаңағы ол ұлдары қыздары сұрайды, әкесі не шимелеп тастапсыз бәрі деп. Көне Андронов адамының денесінің бәрі шимайланған. Ол кезде де татуаж болған. Андронов адамның өзі түрі орысқа ұқсас болған, мұрындас, мұрынды.
жағымен тарихшымын. Баяғыда моншаға барам, сонда ойлайым, Андронов адам қойнау тура деп. Бірақ ол тегі жазылады оған. Несі әкесінің ерлігі, атасының ерлігі, ол бір жағы. Төл құжаты тарихы жазылады дейсі ғой, әрбір. Жалпы аталарда бар, бірақ бұнда мәселе мазмында. Екіншіден ол зиян болса, ол тек қана ритуалдық бірақ қорғайтын, егер де Құран болса. Мынадай мәселе бар, мысалы, субмәдениетке еліктеу шындықтан қашу дейді да осы өмірдің. Сосын қиындықтан қашқандар осы субмәдениет өкілдерін еріксіз еріп кететінге ұқсайды. Бұл ерекшелену жоқ. Қиындықтан қашуымыз бұл ерекшелену. Мен сен сияқты емеспін. Мен ізденудемін. Мүмкін жас кезінде бір алдына мақсат қоюдан қашу деген сияқты. Бұл басқа мақсаттарды іздеу, басқа формаларды іздеу. Сонымен сендердің жасаған кереметтеріңе мен қатысым жоқ. Мен өз кереметімді іздеудемін деген сөз. Кішкентай балдарға барып қазір барып айтсаң, кім боласың, өскеннен кейін десең, біреу айтпайды, Қобыланды Батыр Алпамыс деп. Барлығы Спайдермен болам, біреуін қарасаң, я, жәлдегі Человек-паук болам деп, бәрі сөйтіп айтады. Мысалы, біз өзіміз негізі, мына бізге оқымысты қазақтан көрі қазір, мәдениетті қазақ көбірек керек та, оқымысты қазақтың өзі құртатта қазақты қазір. Мысалы, енді болмайтын нәрсені айтып, жәңілегі. Бала бәрі еліктірушілік болады. Бұларда енді ерекшелену деп тұр ғой. Бұл тек қана асфальт өскен қазақтарда ғана бар дүние бұл. Ауылда агород істеп жатқан қазақ не алады мұндай денесіне сурет салдырып. Бұл енді танымал болғысы келген адам. Бұл енді жұлдыз біздің арамызда. Моя работа. Иә, біздің арамызда жүрген адам болғаннан кейін бұл басқалардан ерекше көрінгісі келеді. Мінекей ағамыз дұрыс айтып отыр. Бұл енді бұған қазір қызық емес. Денеге не жаздым? Мысалы көріп тұрсың ғой. Бұған өз өнерін сату керек, сол үшін салды ма сонда? Маған осы жағында бір сұрақ қойды. Енді мысалы минуточку. У меня смысл есть везде, во всех татуировках. Бұл айтып жатыр. Бұл мәдениеттің түсінігі бар деп тұр да. Мысалы мен көрсетсем, мағынасы бар дейді. Мысалы көрсетсем, бұны түсінетін адамдар түсіне беретін шығар, өзінің ортасы. Ал мен кегезе бүйтіп ойланып қаламын да, сөзің шыны керек қой. Біз енді қазір мынау болмайды, мынау болады дегеннің өзінде балдар өзінікін жасай береді. Өткен мен кегезе таң қалып қалам, бұларды ауылдағылар жасайтын еді. Өткен қазір мәдениет бізде ауыл жерлерде бірдей өсіп келе жатқан жоқ та. Мысалы қараңыздаршы, біздің көріп жатқан нәрсені қалада ауылдағылар көрмейді. Екі ақ телеарна бар.